Енді ана ауылға бару керек. Біреу ана қапты суын жеткізу керек ана ауылға барғанша дейін. Так, енді не істейміз? Мен шұңқырға негізі жақындап қалдық ше. Так, осы сияқты болып қалу керек ол. Оп, опа, оп, опа. Кейін сияқтымыз ба? Ауыл орны бір үй көрінді. А, міне, осы ауыл ғой, міне. Ес, жеттім ау. Осы ауылға жеттім. Сен шөлік. О, кайф. Неме, жеттім ау. Мына жителдер бар екен енді. Үйлерге келейік. Бірінші кірмей тұрып ше. Менімен сөйлесіп, мына үй сатып алу керек. Ана жолғы мер Ютуб хаус рұқсатсыз және сатып алмасын деп ауылдан қуып жіберді. Так, опа, міне тұр ғой, міне. Ассалаумағалейкум, мырза, қалыңыз қалай? Уағалейкум ассалам. Сен кім боласың? Мен ба, мен ана айтты емес пе, ана қаладан бір адам келеді деп едіңіз ғой сіз. Бір игрок келеді деп еді ғой. Осы ауылға келдім мен. А, түсінікті, түсінікті. Бізде айтқан, иә, жоғарыдағы қаладағы адамдар айтқан. Сонымен ана жердегі бір үй бар еді ғой, бір бүтіндей бір екі блокты лавасы бар, бір төрт бір ана жерде тұрады деп еді, сіздің үйіңіз бір ұқсайды бір үйге. А, кузница ма? Иә, сол үйде тұрамын, бірақ енді сатып алғым десең, екі стак изумруд. Аха, қазір. Не істесем болады, не істесем, алайын ба? Жарайды, енді алатын болдым мен. Бүйтейін, так. Қалташамнан екі стак изумрудты алайын. Міне, менде екі стак изумруд бар. Қазір міне біреуін. Аха, ала барып ала бер. Кішкене жөнделмеген, соларды жөндей сал енді, білесің ғой енді. Жарайды, жарайды, рахмет. Барайын, кузница дедім ба? Қатып кетті. Так, осы үйдің мына оң жағында деді ғой, так. Иә, быт шығып отыр. Сындыру керек, сындыру керек. Опа. Ой, қазір мен енді креатив болған соң сындырып қайда төсегімді әкеліп алдым. Қалада жатып жүрейін, өйткені басқа төсек жата алмаймын. Бүгін зарядкасы жоқ. Сосын лампа. Лампаны былай қою керек ше. Жағып қоя салайық. Бүгін не істейміз, ештеңе істемейміз. Қазір мен грядка жинауға бола ма, болмай ма екен сұрап алайын. Қазір мен грядка жинап тағы да ауылдан қуып жүрміз ол. Так, мэр мырза, әлі ақшамызды алмапты. Жарайды. Мэр мырза. Айта бер, менің атым негізгісі. Бүкіл мэр-мэрдің атын ұмытып қалыппын ғой. Марат Молболсынұлы. Болды, рахмет. Марат Молболсынұлы. Ана жерде бір Қоршалып тұр ғой, бір грядка неше стак изумруд тұрады? Неше стак изумруд тұрады? Ол ма? Ол қазір қарап көрейін журналды. Так. Ол Ол бір жарым стак. Демек, ол 32 стак болу керек, так. Опа. Қазір міне би, ой. Сау болыңыз енді, сол грядка менікі, иә, сау болыңыз. Жете аласың. Я сен жаңадан келдің бе, не? Мен сені танымайды екенмін, прикинь. Я мен қазір өсекшілерді жительге барамын. Да сен туралы жаңа айтайын. Жынсың ба, өшікші? А мен айтпақшы, мен оны танысам. Короче, менің атымды білесің бе? Жоқ, білмеймін. Сен атыңды айтпапты ғой айтпақшы. Менің атым Сакош болады. Сакош Есболатұлы болады. Түсінікті деген ойлаймын. Сіздермен танысуға қуаныштымын. Сау болыңыз. Ух, мә, біраздан грядка жинаймыз. Мен бағана камерам бекер ұстап жүрген жоқпын еще. Одан видео басса жібермеймін ба мен қазір? Мына видео басса жүрмін. И барлықтарыңызға сәлем, достар, қалайсыздар? Бірге мен Сакош KZ. Бүгін біз, короче, жаңа ауылдамыз. Ана ауылдан, достар, мен, короче, ютубқа ауыз салдым ғой, короче. Бері келді де, сен менің рұқсатсыз, ютубқа ауыз салған үшін ауылдан кетесің деді. Сондықтан енді ауылдан қуып жіберді. Бұл жолы енді біз жап жаңа мынандай шығып алайын. Мен осыны бір әдемі ауылдамыз. Ана ауылға кішкене ұқсайды, бірақ, кішкене мері де ақылдырақ екен. Короче, мен Эй, барлықтарыңызға сәлеметсіздер, қалайсыздар? Бүгін Сакош KZ, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз не істейміз? Ештеңе істемейміз. Жай видео каналға тіркеліп, лайктарыңды басыңдар, подписка деген кнопканы аямаңдаршы. Айтпақшы, скинге мән бермейміз, мән бермейміз. Енді мен бағана қатып жатыр, көріп отқандарыңдай. Сол сияқты скинде көрсетіп жатыр. Ал біз видеоға жалғастырайық. Маған бүгін енді гречка жемеу керек енді. Қазір сандыққа барып алайын бүгін. Қойдым, лақтыра салайын енді ауылдан мен. Лақтыру. Қашайық, қашайық. Так, мыналар орнында. Ой, сонда дым жоқ қой, дым. Так, онда байлығымды салып қояйын мен бір уақыт. Байлығымды салып қояйын. Қазір онда мен, так, творческийден не ала салайын, так, мынандайдан біреу ала салайын. Енді достар, келесі бөлімдерде енді осы ауылға бірдеңе саламыз. Ютуб хауыз енді бір сөзімді аяқтамай қалдым. Так, көріп тұрғандарыңыздай, достар, мен демайын. Енді бір үш-төрт видеодан кейін барып бір ютуб хауыз салып жүрмін. Өйткені достар, ертерек салсақ, оны кішкене ақша жинау керек. Мен ақша жинауым керек. Кішкене бір мерзім, бір көңілім шығу керек те, достар. Сындыра саласың. Кішкене мерзім көңілім шығып, содан кейін барып бір ақылдасып, кішкене бағасын түсіріп жердің, одан кейін барып сатып алу керек қой, достар, жер. Достар, мен кішкене бас істету керек, достар. Сен о заманда бұл заман кім қымбатқа жер сатып алайын деп жатыр, достар? Сондықтан кішкене бас істетіп, жерді сол сатып алу керек. Сіздерге де кеңес беремін, достар. Бір ой, бір көңілден шығып бір. Достар, енді келесі бөлімдерден жительдер не қалайды, соны саламыз достар. Сендер видеоға лайктан басып каналға тіркеліңдер достар. 50 подписчикке жете алмай кеттік достар. 17, 16-ға тұрып қалдық достар. Сол біраз көбейтіп, көбейтіп бір 50-ге жеткізсек, одан ары қарай 100-ге жетеміз достар. Так. Егіп қойдым мен мыналарды сундукқа бір тастайын. Мына блок лақтырып жіберейінші. Так. Не істейміз енді? Басқа ештеңе істемейміз. Заттар былай өзімізше бір бөлек қойып қояйық. Так. Бүгін істегенде істейтін дым жоқ. Так, жительдермен бір әңгіме айтып келейін. Так, мынау бағанағы житель ғой, өсекшілер. Мында бір нормальный житель бар ма екен? Ой, сындырып қояйыншы. О, мыналар қайдан шықты? Қайда бұл жительдер? Жүреді ғой бағана ғана. Үйлерде ма? Үйлерде дым жоқ. Ана жительден басқа житель бар ма осы ауылда? Қаңғырып жүр екен ғой мына жақтарда. Так, тоқташы, жителі. Қалайсың, жителі? Мен жаңадан келдім ғой. Қорықпасаң? Қорқып тұрған жоқ, просто жуынбайсың ба, сасып тұрсың ғой. Жаңадан келдің ғой, келдің ғой. Бірақ мен кішкене келдім де жуынсай біраз. Құдыққа жуынбайды, бірақ құдыққа. Құдықтан біз су алып ішеміз шелекпен. Бірақ сасып тұр деген қалай кетті, житель? Мен саған басым. Мен саған. Кетші! Жоқ, достар. Достар, жуын это ойма. Кімдік болса да ренжімейді. Байқаусызда, байқаусызда. Жуын деді ғой достар. Соңға жуынайын десем кір достар ше. Мына есім құттап алайын. Жумайды ғой, ойбай. Нерін өлу керек. Опа, ашылмайды достар. Так. Мына жерде қазір мод арқылы достар ванна шығарайын достар. Ол ванна алып тастау керек, өйткені бұл жерге түссең достар, мына жерге одан былай түсіп алайық. Мына отырмайды ғой. Жерге ваннаға түсіп алайық. Қазір күте тұрыңдар. Менде майын қата тұр. Достар, менде майын қата тұр. Маған отыра алмай отырмын, короче, қазір жуынып алайын. Сосын видеоны жалғастырамыз. Так. Достар, мен жуынып алмай қойдым, ойбай. Осы қолым бірдеңе тиіп кете береді, тиіп кете береді, жаңа қолымды да сындырып алдым. Так, қазір онда бүйтеміз біз. Ана жерде бір көлік көрінді, оған түсуге болады. Соған түсе саламын ғой ше. Жаңа көрдім, мына жақта не оттар өліп жатыр. Мына достар, менде мая қатып жатыр ма? Мында моп бар екен қазір. Қажет ма? Неден жауып достар? Жарайды, бізге бәрібір су атса екен. Біреу жоқ, су арқылы сасып. Өлді. Затын лақтырып жіберейік. Блядь, дұрыстап кірейінші, суға енді басып берейін. Әйтпесе жаңа кіргенім жеңіл. ше. Бүйтеміз де, бүйтеміз де. Оп, оп, оп. Ойбай, дұрыс кірмей қалдым, достар. Кішкене баспен кіру керек, достар. Аяқпен секіре бермеу керек. Мен мына торт секіру керек ше. Достар, осы жерге бассейн жасау керек ше. Бассейн ба бір өзіне жасау керек, достар. Бір ұзындау. О, баспен болсын, ішпен болсын, түстік әйтеуір. Хотя батып кете беремін. Екі мен. Там бір екі рет шомылып сасып кеттім, достар ше. Ол болды. Вот мен тұратын квартира душ жоқ. Не істейміз бір 2 аптада. Кешірім сен бе бағана өсекші? Иә, мен ғой. Анау қашып бара жатқан сен? Иә, қолым байқамай тиіп кетті. Ренжейін, ренжейін. Кішкентайсың ғой, жас десең сен. Мен жасым ба? Мен жасым не қыласың бір? Анда ма сондай да? Осыда белгі айтып беремін, енді бірлер тиісетін болса. Кешір, Ауылдан қол болатын жай жоқ. Бағана мен мазасынан жете алмайды. Жете алмайды, өңкей ұйықтамайды. Жарайды, видеоны аяқтайық. Созылып кетті әйтпесе. Короче, сіздер арнаға тіркеліп, лайктарыңды басамыз. Енді осымен видео аяқталды, достар. Сіздермен болған мен Сақош Кизет, сау болыңыз. Сақош Кизет арнасы тіркелейік, достар. 50 подписчикке жеткізді. Жедел жасай бер, достар. Короче, сіздермен болған мен Сақош Кизет.